Және бір мәселе, бауырлар, мынау ата-аналарымызға қарау мәселесі. Ата-аналарымызға қарау, осы жерде екіге бөлінеді екенбіз. Ата-аналарымызды аялап, құрметтеп жатқан әлсіз мұсылмандар бар екен, және күшті мұсылмандар бар екен. Бауырлар, ата-анамыз не? Бұл Алланың алдындағы біздің жәннатымыз олар. Сен оларға сараңдық қылма, оларға әлсіздік танытпа. Неге? Себебі олар бізге әлсіздік танытқан жоқ. Қазақта мынандай сөз бар. Бір ата-ана 10 баласын қарай алды. 10 бала бір ата-анасын қарай алмай жатыр. Өйткені бір қария айтады, негізінде көп адамдар қария кісілерден қашады дейді. Керексіз болып қалады екен дейді. Қария кезінде. Қарттардың осындай көңіліне осындай сөз алып, ауыздарынан шығатындайға жұмыс істемеңдер, бауырлар. Осындайға алып барсаң, сен әлсіз қауымға кіріп кетесің онда. Сен күшті жағында тұрмайсың ба? Неге? Себебі ата-ана біз үшін олар не күнді күн демей, түнді түн деместен соның істеген еңбегіне Алла куәлік береді, ақыретте бүткіл жаратылыс куәлікке өтеді. Шынымен олар біз үшін көптеген нәрсені жасауға әрекет етті. Бауырлар, ата-анамызды тірі кезінде аялайық. Ата-анаң өмірден өтіп кеткен кісілерді аялауға хақың не мүмкіндіктер бар. Бір кісі өлім сәтінде жатып, баласы өсиет қылып жатыр. Балам айналайын, мен сенің кішкентай шағыңнан бастап ешкімнен кем болып қалмасын деп аш болған емессің. Киімің жыртық болған емес. Сен бір салқын үйде жаурап қалған емессің. Иә? Өзің кимесең де, ішпесең де, сен кидің, іштің, әйтеуір сен деп өмірімде осындай Алланың берген аманаты деп мен сені қарадым деді. Мен сені ешқашан жаманшылыққа бір жерге қиған емеспін. Бірақ өлім білмеймін. Мүмкін жақын арада мен осы өмірден кететін секілдім деп жаңағы кісі өлім сәтінде баласы өсиет айтып жатыр. Сен дейді, мені қабір деген әлемге қия саласың ба дейді. Қабір суық ол жақ дейді. Ол жақта қараңғы ол жер. Сондай қараңғы, суық жерге мен сыртымда тебін деген нәрсе. Киімді ол жылы емес ол жерде. Соған қиясың ба дейді да мен дейді. Ал мен сені ондайға қиған емеспін. Өмір бойы сені тек қана жақсы нәрсеге мен баулыдым. Солай баласы айтқан екен. Анашым, біздің ислам діні осындайға бұйырған болса, мен не істей аламын? Ислам дінінде адам егер қайтыс болатын болса, кебіннен басқаны кигізуге болмайды деп айтты емес па? Анасы айтқан екен, балам, дұрыс, дін айтқанын істеу керек. Мен оны айтып жатқаным жоқ саған. Мен айтып жатқаным, сен де маған көмектесе алатын жақтарын айтып жатырмын дейді. Сол кезде баласы айтқан екен, анашым, айтыңыз. Егер сізге көмектесе алатындай жолдары болса, маған айтыңыз. Мен осы жердің келесі жағында нәрсе, сол нәрсе болса, мен сіз үшін алып келуге дайынмын. Айтыңыз, не нәрсе десе, Құранда Мүлк сүресі бар дейді. Қандай сүре бар? Мүлк сүресі бар. Балам айналайын. Ол 30 аяттан тұратын сүре ол. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты. Кімде кім Мүлк сүресін жаттайтын болса, сөйтіп оны соны бағыштап дұға қылып жүретін болса дейді, ол адам қабір азабын көрмейді екен дейді. Менің де жатқан жерім жайлы болады екен. Менің жатқан жерім жылы болады екен. Дәл сенің кішкентай кезінде қандай жақсы жерде болған болсаң, мен де сондай жақсы болады екен. Сол кезде баласы анасына уәде береді екен. Анашым, мен Мүлк сүресін жаттаймын енді. Бауырлар, міне ата-ананы қастерлеу бір кезде де құрметін орнына қойып құрметтеуіміз керек, шамамыз келгенше. Ал өмірде өтіп кеткен болса, ұмытпаңыз. Сол Мүлк сүресін әрдайым әрбір сәтте оқып, марқұмдарға бағыштап жүру керек. Марқұмдарға. Шыны керек, кейінгі кезеңде бізде алтын ақырындап алыстап бара жатқан секілдіміз. Мысалға, кейінгі кездерде өткенде бір кісілер әкесінің асын берді, сөйтіп айтады, болды, мен құтылдым дейді. Кейін мен одан сұрап, неден құтылдым дедім. Міндетінен құтылдым дейді. Бауырым, сен құтылған жоқсың. Әкеңнің бір жылда бір ақ мәрте еске алып қойған асыңмен құтылған жоқсың. Бәлкім, әкеңді әрбір тамақ ішкен кезде, әрбір сәтте бізді кішкене кезімізде осылай тәрбиеледі. Дастархан басында отырып, тамақ жеп тұрып кете салмайтынбыз. Яғни соңынан дұғасын жасап, батасын жасап, марқұмдарға, өлілерге, тірілерге өмір сыйлап, дұға жасап, осындай бала кезімізде көріп өстік. Дәл осы нәрсені жалғастыру керек, бауырлар. Дұға, дұғамен ел көру керек дейді. Балаларға сол Мүлк сүресін жаттатып, оны оларға да не істеуіміз керек екен, жеткізу керек екен. Сол кезде не болады? Ата-анаңды қадірі орнына қойған боласың. Және сен күшті, сен хайыр мұсылмансың. Кімге қарағанда? Мүлік сүресін оқи алмайтын адамға қарағанда. Ата-анасын қатты көңіл бөле алмай жүрген қарағанда сен хайырлы бол. Қазақта бізде мынандай мәселе бар. Бір үйде кенже баласы крайний болады. Кіші баласы ше. Үлкен ағалары келіп кішкентай інісін сөгіп жатады. Е, әкеге қарамайсың ба? Батя не болып кеткен киімдері дейді. А сен неғып қарамайсың? Сен оның баласы емессің ба? Сол кенжесі баласын ғана өмірге келтірдің ба, олар не? Сен аспаннан түстің ба? Сенді міндетің сол әке шешені киіндіріп қою. Енді ол кенженің қолынан келгенше істеп жатыр екен ғой енді. Бауырлар, біздің шариғатымызда үйдің кіші баласы ата-анасына қарасын деген қағида жоқ. Ондай қағида жоқ. Енді ата-анасы кіші баласын кенже балам деп жақсы көргеннен кейін ата-анасының көңілінен келетін сөз айтуға болмайды ғой. Ата-ана өзі қарайды, балалардың ішінде қайсысы ыңғайлы болса соған тоқтайды олар. Кенже баласына тоқтауы мүмкін, үлкен баласына тоқтауы мүмкін, ортасына тоқтауы мүмкін. Бірақ қалған балалар болды, бітті, соның мойнында деген әңгіме жоқ. Жоқ, бәрі шашы жабылып, ата-анасының қызметін орнына